Атырау қалалық білім бөлімі қалаға қарасты елді мекен оқушыларын сабаққа тасымалдау үшін 9 автобус сатып алды. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 120 миллион 600 мың теңге бөлінген болатын. Бұған дейін қаладан 3-5 шақырым қашықтықта тұратын оқушылар күз қыс айларында сабақтарына жете алмайтын. Қос есікті автобустар оқушылар үшін жайлы. Қазір олар қалаға қарасты ауыл балаларын уақытымен сабаққа әкеліп апарып жүр. Күні бүгін Атырау қаласы бойынша 14 мектепте 3318 оқушысы алыстан қатынап білім алуда. Келер оқу жылында қала сыртындағы Ракуша ауылында 300 орындық және Жұлдыз ықшамауданда 624 орындық мектеп пайдалануға беріледі. Оған дейін тасымал тоқтамайды. Себебі қала өсіп келе жатыр, қаланың аймақтарында ықшам аудандар салынып жатыр, о жерде әлі мектептердің құрылысы бітпеуіне байланысты, со жерде тұратын ықшам ауданда тұратын оқушыларды біз тасымалдаумен ұйымдастырып отырық.